Ассалауму алейкум, қадірлі ағайын. Жетісу арнасында талқы тарих бағдарламасы. Өткен тарихымызға көз жүгіртсек, Цицеронды, Демосфенді оқымаған, олардың ілімін білмеген, алайда даналығы менен шешендігі солардың бір саты да кем емес бабаларымыздың болғанына тарих куә. Алайда кешегі кеңес үкіметі кезінде қазақтың тарихы да мәдениетте болған жоқ деген саясат ұстанды. Міне сол кезде «Қазақ философиясы» деген алғашқы кітап жарық көрді. Бүгін студиямыздың қонағы сол алғашқы кітаптың авторы, философия ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан әлеуметтік ғылымдар академиясының академигі Аманжол Қасабек ағамыз келіп отыр. Қош келдіңіз аға студиямызға. Енді баяғыда апаларымыз айтып, ұялмағаның бәрі әнші болады деп. Осы күні Ерінбегінің бәрі кітап жазатын болды ғой. Иә. Бұндай заманда сондай кітап жазыпты дегеннің өзі көп адамға әсер ете қоймауы да мүмкін. Бірақ енді сол кеше кеңес үкіметі кезінде жаңа айттым ғой, тарихы да жоқ, мәдениеті жоқ деген кезде философия болып деген сөздің өзі айтуға ешкім сенбейтін дейді ғой. Сіздер сол кезде бір жаңағы ешкім айтылмаған кезде ондай материалды іздеп табудыңыз қиын кезде қазақ философиясын кітап жазып шығардыңыз. Ол жазу бір бөлек, оны баспаға беріп шығару ол да үлкен ол кезде бір қиямет еді ғой. Бірақ сонда еңбегіңіз жарық көрді, бүкіл жаңағы әлем болмаса да кешегі кеңес одағының халықтары қазақта философия бар екенін сіздің арқаңызда білді. Енді қазақ философиясы дегеніміз жалпы қандай ұғым, оған қалай келдіңіз, содан бастасақ. Дұрыс айтып отырсың. Совет үкіметінде кезінде өстік бәріміз, білім алдық. Мен сол кезде Москва мемлекеттік университетінде оқыдым, философия факультетінде. Сол кезде философияны тек батыстың философиясы деп бізге оқытты. Содан біз нәр алдық, сонымен шыңды алдық. Сон кейіннен байқап қарасам, олай емес, дүниежүзінің халықтарының бәрінде әрқайсының философиясы болу керек. Соған бет бұрсам, бірінші рет Әл-Фарабиден басталды. Студент кезінде Әл-Фарабидің гносеологиялық проблемалар деген тақырыпта дипломдық қорғадым. Сол диплом сонда Әл-Фарабидің өзін біз олақта білмейді екеміз. Ренан деген немістің үлкен философы Әл-Фараби туралы үлкен кітап жазған екен. Соны мен сол кітаптан аудартып, соны оқып, сол арқылы дипломдық жазып шықтым. Сонда ойым, біз неге батысқа қарай құлшынып жүре береміз? Біздің шығысымыз қайда? Сонда өзіміз қайдамыз деп. Біз қазақ өзі кімбіз? Біз қайдан шыққан халықпыз? Біздің ой саптауымыз бола ма? Жоқ, біздің ата-бабаларымыз мақрұм болған ба? Философиядан, даналықтан деген ойлар келуші еді. Сол түрткі болып, 1994 жылы, тұңғыш рет қазақ философиясы тарихына кіріспе деген кітап жаздым. Ол кітапты Алматыда қазгуде қызмет істеп жүргенде сол жерде жазып шығардым. Сонда мүйізі қарағайдай менің ағаларым, философия ғылымдарының докторлары, академиктер жаңағы сұрайды, әй, сен не істейсің? Қазақта философия бар ма еді? Бұл не жасап жүрген деді. Сонда ағайлар, халық болғаннан кейін халықтың даналығы болады, даналықтың тарихы болады, даналықтың ой саптамасы болады. Соның бәрін біз халықпыз ғой, халық болғаннан кейін бізде болу керек қой. Мен соны жазып шықтым деді, жаздым. Құдайға шүкір сол кітап жақсы тарап, мені сол үш рет баспадан шықты. 94 жылы, 96 жылы, және 2015 жылы, осыдан 2 жыл бұрын шықты. 5000 дана менен қазақ философиясы деген атпенен красочно оформленный жақсы болып тарады. Бұл біздің елімізде резонанс болды. Бұл қандай ел, ол қазақтың философиясы дегеніміз не өзі деген мәселе келіп отырды ғой. Сонда біздің батыстың философиясы дегеніміз ол ғылымға айналған дүние. Ол жалпы дүниенің заңдылықтарын зерттейтін ғылым деп атап кеткен ғой. А біздің ата-бабаларымыз басқаша қараған оған. Бізде философия ғылым емес, философия пән емес оқытатын. Ол философия бұл өмір салты. Қазақ үшін қазақтың философиясы бұл халықтың өмір салты. Әрбір қазақты түртіп жатқан ойшыл. Әрқайсының жаңағы өзінің айтатын ойлары бар, кереметтей дүниесі. Осыны зерттеп қарасақ,
оны мен осыны зерттеп жүріп, мен шығыс философиясы не екен деді. 2001 жылы шығыс философиясы деген үлкен кітап шығардым Алматыда. Сонда мына Конфуцийді, сонгін енді бүткіл шығыстың атақты керемет азаматтарының барлығын енді философиясы зерттелген ғой, бірінен бар, орыс тілінде бар, басқалар бар, соның бәрін саралап шықтым. Сонда ойым, бұлар кімдер өздер? И біз кімдеріміз? Біз Конфуцийменен қандай туыстығымыз бар, жақындығымыз бар, ой саптамады деген ой келді. Соны зерттеп қарасам, мына Конфуцийдің 3000 жыл бұрын жазып кеткен кітапты, әңгімелердің барлығы негізінен бұл біздің ата-бабаларымыздың айтып кеткен сөз екен. Ата-бабаларымыз қағазға түсірмеген, ал ой саптамасында бәрі жүр. А Конфуций қағазға түсірген. Соның Қытай философиясы алға шығып отыр ғой. Ал енді мен бір қалыпты бір қалыпқа қарсы қояйын деп отырған жоқпын. Әр халықтың өзінің жүрген жолы бар, ой саптамасы бар, тарихы бар. Бірақ қазақты төмендеткен, қазақта философия болмады, қазақтың дүниетанымы төмендеді деген дүниеге қарсымын. Сол үшін жаңа осы кітаптар жаздым. Енді Құдайға шүкір, бұл кітап біз биылғы жыл міне қазақ философиясы тарихы деген академиялық басылым шықты. 5 томдық. 5 томның 5-еуінде де менің еңбектерім бар. Жаңалы біз бір том авторларымыз жазған. Сонда ол кітап енді электронды варианты бар, несі бар, оқим деген азаматтарға жетеді. Сол онда қазақ философиясының түп тамырына шейін, сонау ерте заманнан бері қарайғы, осы 20-ші ғасырға дейінгі тарихы түгел жазылған. Сонда қандай біздің аталарымыз болған, қандай бабаларымыз болған, олардың қандай ойлары болған, олардың терең тұңғиық тылсым дүниеге беттеген жолдар қалай болған деген дүниенің барлығы саралап шықты. Оны мен мына қазіргі көрермендерге айтар едім. Сол кітаптарды тауып алып оқыңыздар. Ол академиялық басылым енді Құдай қаласа ол ағылшын тіліне аударылып жатыр. Мен өзім тағы айтайын дегенім, мына жақын күндері қазақ философиясы деген кітабым қазақша орысша шықты. Енді осы жақын күндері ол ағылшын тілінде шығайын деп отыр. Ағылшын тілінде шығарып, біз қазақтың философиясын дүниежүзіне таратайық деп отырмыз. Ағылшын тілінде басылып жатыр қазір. Құдай қаласа осы айдың аяғына дейін, мүмкін келесі айдың басына қарай ол кітап шығады. Ағылшын тілінде қазақ философиясы. Жақсы, шығуына біз де тілектеспіз. Яғни сіздің кітабыңыз арқылы қазақ деген ел бар екен, оның философиясы бар екен, данышпандар, ойшылдар бар екен, шетелде таныса бастайды деген ойдамыз. Енді жақсы, қазақ философиясы бар дейік, бар. Енді философия тарихына десек, анау антикалық дәуір, одан гректер, одан Конфуций деп айта береміз ғой, ең соңғысы мына біз білетін Карл Маркстың философиясы деп айтамыз ғой. Енді мына жерде сұрақ туындайды да өзіңіз, яғни философиямыз бар. Енді қай кезеңнен басталады деген сұрақ туындайды. Қазақтардың. Біздің қазақтың философиясы сонау Анахарсистен басталады екен. Жеті ғұлама, гректің жеті ғұламасы болған ғой. Соның біреуі Анахарсис қой. Анахарсис скиф. Ол кісі туралы Платон жазған екен. Платон. Скиф деген керемет, мынау Анахарсис деген азамат болған деп, оның кітабында бар. Және содан бастаймыз. Сонда біздің қазақ философиясының тарихы сонау жаңа гректермен шамалас бірге шығады. Ертеректе гректермен шамалас болады. Енді ол кездері қазақ деген халық болған жоқ қой. Ол кезде тайпалар, басқа неше түрлі аттармен жүргендер. Енді анық қазақ философиясы қай уақыттан басталады деген әңгімеге шығамыз ғой қазір енді. Бұрынғы тарихты қоя тұрайық, өзіміздің қазақ философиясы қайдан шығады дегенде, ең басты бірінші Асан Қайғыдан. Асан Қайғы қазақтың тұңғыш философы. Вот, Асан Қайғыдан бастап, ол неге қайғы? Ол кісінің аты Қасан ғой. Асан, Қасанұлы. Неге қайғы деген? Мен осында Иранға барғанда анау жылы Пакечи деген ирандық бір философпен әңгімелесіп отырмын. Ол Асан Қайғыны зерттеген азамат кітап жазған екен. Сол жақта өздерінің тілінде шығарған екен соны. Сол кезде біз білмейміз оны. Жаңағыдан естігенім,
неге асан қайғы дегенде біз орысша айтқанда асан печальный дейміз. Қайғыланып жүрген адам дейміз. Олай емес, асан данышпан дейміз. Бостан босқа адам қайғыланбайды. Жай адам қайғыланбайды. Қайғыланды сол өзінің күнделікті күйбің дүниесіне ғана қайғылады. Ана кісі бүткіл дүниені ойлап, мынау дүние не деген қалай? Адамдар қандай орны бар онда? Олардың бостандығы қайда? Олардың жігері қайда? Олардың ой саптамасы қайда деген әңгіменің ойландырған ғой. Содан ол кездегі жаңағы мүмкіншілік аз болғандықтан ол қайғыланды. Содан асан қайғы болып кеткен ғой. Білдіңіз ба? Сол біздің қазақ философиясының бастауы деп қазақтың атымен аталғанда осы асан қайғыдан бастаймыз. Содан барғай, одан бері мен Құдайға шүкір 550 жыл болды. Өткенде әлге қазақ хандығын атадық қой. Сол 550 жылдың атадық. Примерно осы кезден бастап біздің қазақ философия деп аталды. Енді біз асан қайғы деп айтсақ, ол кісі әлге желмаясын желдіріп, жер ұйықты іздегенін ғана айтамыз ғой. Иә. Сонымен тірелеміз, бірақ арасында да әйтеуір асан қайғы былай деп айтты, былай айтқан сөздерін бізге еміз-еміз жеткендер бар. Жалпы біздің түсінігімізде жер ұйық деген ол бір жердің жәннаты, табиғаты жақсы, жайлы жер деп түсінеміз. Бірақ ол кісінің айтқан жер ұйығы мен біз ойлап жүрген жер ұйықтың айырмашылығы бар ма? Бар. Біз жер ұйық деп жаңа шындығында географиялық жағдайды айтып кете береміз. Олай емес. Жер ұйық деген ой, әпсана, ең керемет тұңғиық ой, соған барған адам, соған жеткен адам жер ұйыққа барады. Ұйыққа барады. Жер емес, енді ұйыққа барады да. Енді жермен байланыстырамыз біз. А негізінде біздің қазір мынау санамыз қазір кеңейіп, ғылымымыз артып, дүниежүзіге белгілі болып жатырмыз ғой енді. Сол осы үрдіс, осы үдеріс бізге жер ұйыққа апаратын жолдың үлкен жолы. Мені президентіміз биылғы жылда, өткен жылда рухани жаңғыру деп атады ғой. Сол атағанын бері қарай біз рухани жаңғыруды ұрандатып жүрміз ғой. Ұрандатып. Ұрандатқанымызда біз баяғы совет үкіметіндегі тактикаға саламыз да, ой, бүгін былай істейміз, ананы істейміз, ананы істейміз, олай емес. Біз бұның барлығын байсалды түрде қарауымыз керек. Және ой санамыздан өткізіп, халыққа бұл не береді екен? Осы халқымыздың санасы қалай өзгереді екен? Осыған ой салуымыз керек. А құр анау мероприятилер өткізіп, жиналыс өткізіп, шабылдап жүре бергеніміз бола бермейді. Рухани жаңғыру деген біздің халқымызда рухты аса қат сыйлаған. Рухы төмен халықты біздің ата-бабаларымыз жақсы көрмеген. Оларды төмен санаған. Рухы төмен халықтар негізінде төмен сатыда тұрады. Біз неге еврейлерді дүние жүзінде барлығы қалпаштайды? Неге десеңіз оларды санасы жоғары, рухы жоғары. Содан кейін өзім деп өзінің елін сыйлайды. Өзінің жаңағы тарихын керемет жақсы біледі. А біздер тарихымызды жаса білмей отырмыз. Біз қазір дүниеге, барлық дүниеге орыстың көзімен қарап кеттік. А біз дүниеге қазақтың көзімен қарауымыз керек. Өткенде халық және президент деген газетке мен үлкен мақала бердім. Дүниеге қазақтың көзімен қарауымыз керек деген мақала жаздым. Так, сонда жаңағы осы енді талай нәрселер айтылды ғой. Соны оқыса адамдар біраз ой саламыз деген ой ғой. Жақсы, біз руханиға қазір қайтып келеміз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сауалын тыңдап алайық. Мен қазағымын. 83 жылы Алматы экспедициясымен Арал теңізін тексердім. Ол қалпына келтіруге болады табиғатты бәрін қорғауға. 85 жылы Москва археологымен жүрдім. Адам атаның төріне шығыстан алтыннан қарай салдырған. Соны білем. Адам атаның таза облыстағы қорымы Сырелінде қазалы балық шаһары бұрынғы. Сосын сондай менің ойларым. Телефон нөмірім осы. Сау болыңыздар. Рахмет. Түсінбей қалды. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Жаңа рухани мәселеге сіздің бір мақалаңызда былай жазыпсыз.
рухани тәуелсіздіктің философиялық мәнін адамның дүниеге көзқарас жүйесінен іздеу керек деп айтыпсыз. Яғни, дүниетаным деген адам іс-әрекеті, ішкі рухани өмірі сенімі ғой. Яғни, біз рухани жаңғыру үшін сол бір ұлттық дүниетанымызды қалыптастырып алу керек деп ойлайсыз ба? Жоқ, басқа жол бар ма? Біз негізінде мына ұлттық санадан елдік санаға ауысуымыз керек. Елдік. Біз ел болуымыз керек. Қазақ елі мәңгілік деп осы қайтып жүргеніміз жоқпыз ғой. Ол мәңгілік болу үшін біз ел болуымыз керек қой. Біз қазір ұлт болып қалыптастық. Қазақ ұлты бар. А бірақ осы деңгейде қалып қойсақ, біз мына қазіргі ой саптамамыз сол қалыпта тұра береді да. Ал біз қазір оны өзгертуіміз керек. Біз елдік сана қарай көшуіміз керек. Елдік сана дегеніміз не? Ол жаңа ұлттың төңірегінде дүние емес, тайпаның дүниеге тұру емес, тарихқа басқаша көзқараспен қараймыз. Елдік сана дегеніміз, ел дегеніміз бұл негізінде рухани дүние. Ол ел деген, мысалы, қазақ елі дегенімізді көзіңе елестетіп көрші. Ол рух қой. Мына ел деген рух. Қазақтың елі деген сөз. Соған біз жаңағы рухани дүниеге көп көңіл бөлуіміз керек. А қазіргі біздің маркстік идеология, соның кейін қазіргі біздің өзіміздің осы жүріп атқан идеологиямыздың негізінде не жатыр? Біз баяғы классикалық дүниелерменен көзқарастық. Біз заман өзгерді. Бұрынғы классикалық философия, бұрынғы классикалық жаңағы экономика, классикалық саясат, оның барлығы өзгерді. Қазір барлығы адаммен өлшенеді. Адамның өзгеруімен өлшенеді. Адамның бейнесімен өлшенеді. Бұрын біз дүниенің бәрін ақшамен өлшейтінбіз. Экономикамен өлшейтінбіз. Жаңағы мәдениеттің өзін экономикаға салып қарайтынбіз. Олардың барлығы кезінде дұрыс болған шығар. Бірақ қазір өзгеріп кетті ғой. Қазір біз қарыштап қаты дамыған сайын оған ілесетін экономика да емес, мәдениет те емес, оған ілесетін тек сана ғана. Сондықтан біз сананы алға жылжытуымыз керек. Сананы негізгі мәселе қоюымыз керек. Сана дегенде жеке адамның санасы емес, біз бұқаралық сана емес, елдік сананы айтып отырмыз. Елдік санаға біз жететін болсақ, соны біз керемет ары қарай дамытатын болсақ, біздің еліміз де халқымыз да бәрі керемет дамып кетер еді. Жақсы. Алла нәсіп етсін. Иә. Санамыздың елдік болуына бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қойыңыз. Жақсы үзіліп кетті. Енді жаңағы философиямызға қайтатын болсақ, жалпы осы қазақ халқының философиясы, сіз жазған еңбектерден басқа, жаңағы айтқан 5 томдық шығып жатыр дейсіз, ол кезде басқа адамдардың да еңбектері жазылған ғой. Жалпы ғылыми негізде зерттелді ме? Жоқ, әлде зерттелу керек пе біздің қазақ философиясы? Ол жалпы қандай дүние болса дағын бастауы болады, оның аяғы болмайды. Негізінен даму ғой. Даму кезінде неше түрлі оқиғалар бола береді. Қазақ философиясын жазған азаматтар бар бізде Қазақстанда. Мысалы, Ғарифолла есімді деген академик бар. Ол кісінің жазғаны бар. Тұрсын деген азамат, Тұрсын Ғабитов деген азамат жазған. Сегізбаев деген азамат Совет үкіметі кезінде жазған. Олар жаңа Сегізбаевтың жазғаны таптық көзқараспен жазылған. Жаңағы мен әріптестерім жазғандары, олар негізінен жаңа мәдениет жағынан, сон кейін тарих жағына жазылған. А мен айтып отырғаным, қазақтың философиясын жаңа елдік сана арқылы жазуымыз керек. Бұл басқаша дүние. Біз көзқарасымыз өзгеріп кетеді, жаңағы мен айналысатын болсақ. Мен ана біздің азаматтардың жазғандарының барлығын дұрыс бағалайым. Жақсы жазылған дүние бәрі. Әр кезі, әр адамның өзінің қосқан үлестері бар. Ол үлестері дер кезінде ол жақсы дүние болған. Бірақ айтып отырмын ғой, қазір заман тез өзгеріп жатыр. Үлкен өзгерістің үстінде отырмыз. Сонда біз содан ілесіп әлге
түсіп қалмас үшін біз қазір өзіміздің өзіміз қамшылап алғы жылдымыз керек. Енді президентімізді айтып отыр ғой, өзгереміз. Біз өзгеріп отыруымыз керек деп. А өзгеру үшін адамдар талпыну керек, ойлау керек. Ескі көзқарастың барлығын жоққа шығарудың керек жоқ. Олардың барлығын. Ол жерде де жақсы дүние бар. Бірақ соның деңгейінде қалып қойғанымыз болмайды. Біз басқаша жағдайға келуіміз керек. Мынадайға дәл философияда әр жағдайда әр ұлттың өзінің жағы, өзінің деңгейіне байланысты, ойына байланысты өзінің философиясы бар, иә. Мысалы, мен бір нелерді қарастырсам, үнді философиясында өзін барлық нәрседен және барлық нәрседен көзін көру дейді. Басқадан да көру, өзінен де көру, сосын жа йогамен байланыстыратын. Конфуцияда ең жоғары күш аспан деп айтады екен. Ол жердегі әділеттілік болуын қадағалап тұрады. Ол жерде әділетсіздіктің қоғамның әртүрлі топтары болуы әділеттілік деп санайды деп сол бағытта. Будданың философиясында олар өмір сүру азап деп айтады. Солай әр өз бағыттары мен бір нелер мақсаттары бар екен де. Жалпы қазақ философиясының өзінің бағыты, мақсаты бар деп айта аламыз ба? Біз қазақтың философиясы ізгілікке негізделген. Біз рухани дүниені баяғыдан алып келе жатқан азаматтарымыз. Ата-бабаларымыз осыны төңірегінде айтқан ғой. Қазақ үшін, жаңа айтып отырмын ғой, қазақ үшін философия ол оқитын пән емес, зерттейтін ғылым емес. Жаңа батыстағылар ғылымға айналды жіберді ғой. Жаңа Конфуций мысалы жақсы, жаңа сен айтып отырсың ғой, осындай. Ең жоғары күш аспан дейді. Иә. Аспан дегеніміз не ол? Аспан деген мына қазір біз көріп отырған аспан емес. Ол руханилық дүниенің кеңдігі, биіктігі, оның шексіздігі. Аспан шексіз ғой. Сол сияқты біз шексіздікке қарай ұмтылуымыз керек. Ештеңеге тоқтап қалмауымыз керек. Конфуцийдің неше түрлі керемет сөздері бар. Айтып отырмын ғой, Конфуцийдің сөздері менің аталарым айтып кеткен сөздер ғой. Біздің қазақтың қайбір керемет даналықтың бәрін сөздері қарасаң, сон бәрі бар бізде. Бірақ біздің аталарымыз оны 5000 жыл бұрын айтқан ғой. А Конфуций 3000 жыл бұрын айтып отыр. Сонда кімнен алды деген сөз келеді мәселе. Енді біреудің бірдеңені жапсыра бермейік, бірақ бар дүниемізбен қазір пайдалануымыз керек. Яғни біздің негізгі мақсатымыз ізгілік дейсіз ғой. Ізгілік. Тәрбие. Бізге хабарласқан көрермен бар екен тағы да. Тыңдап отырмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Менде мынандай сұрақ бар сіздерге. Мына ислам діні, біздің қазақтың философиясы, ислам дініне тәуелді ма? Ал енді тәуелді болса неге? Соны айтып беріңіздер. Жақсы, рахмет. Жақсы сұрақ. Дүниеге негізінде үш көзқарас болады. Біреуі мифологиялық, біреуі діни, үшіншісі философиялық. Философиялық көзқарас діни көзқарастан да, мифологиялық көзқарастан да жоғары тұрады. Сондықтан мен қазақ философиясын, жаңағы ислам философиясына, немесе басқа бір дінгенің философиясына, дінде тәуелді ете алмаймын. Қазақ философиясы ол таза философия. Философия деген таза ұғым, таза ой. Мысалы, дін дегенде таза ой ғой. Әпсанада таза ойлар. Ал таза ойларды бірдіңгеге тегеумен болмайды. Егер бірдіңгеге жаңа жапсыратын болсаң, ол ғылымға айналып кетеді, немесе бір пәнге айналып кетеді. Сондықтан қазақтың философиясын ислам философиясына, Қытай философиясына, басқаларға мен жапсырмаймын. Қазақтың философиясы ерекше философия. Бұл бүткіл адамзаттың келешегінің философиясы. Келешегінің философиясы. Ол таза нәрсе. Бұл діннен жоғары, басқалардан да жоғары осындай керемет дүние. Яғни біздің қазақ философиясы тек қазақ халқына емес, басқа халықтарға да қызмет етуге болады. Солай болуы мүмкін дейсің. Иә. Ол былай өзі әрбір сатта тұрған дүние болады. Так төменгі сатта, орта, жоғары сатта. Біз өзімізді төменгі сатты деп есептеп келдік қой осы уақытқа шейін. Әркімге жалтақтай бердік. Так, неге десең, біз өзіміздің тарихымызды жақсы білмедік. Өзіміздің философиямызды зерттей алмадық. Енді біз өзіміздің философиямызды зерттеп, қазір өзімізді өзімізге келгенде, біз басқаларға айтылатын дүниеміз бар, жасайтын жаңа пікірлеріміз бар.
Вот оны дәлелдейтін жолдары бар. Сол үшін жа кітап жазылып жатыр. Солардың сол туралы қазір неше түрлі жақсы-жақсы дүниесі бар. Осы жерде бір сұрақ туындап тұр да, өзіңіз айтып кеттіңіз ғой енді. Басқаларға еліктеу, мысалы бізде мынадай бір әдет қалыптасқанда, мысалы біз Жамбыл атамызды Гомерге теңейміз. Мысалы бір ақын шықса, ой мынау қазақтың Пушкині дейміз. Сондай бір өзгенікін зор өзімізді қорытып тұрамыз да, сол қайдан келген деген сол. Ол біз мынау 300 жыл патшалық Россияның қол астында жүрдік қой. Сол кезде қаншама біздің ұрпақ санасы бүлінді. Мұны да совет үкіметі кезінде 70 жылдың ішінде бізді қазақты қазақтың философиясы болмады деп соқты ғой бізге мысалы да. Қазақта әдебиет те мәдениет те болмаған. Әуелі қазақты жаңа боратана халық деп соққан. Біздің дүниедегі ең басты күш сана. Қай халықтың санасын жаулап аласың, сен сол халыққа белгі сайсың. Қазақтың санасын өзіне қазір қайтаруымыз керек. Мәселе сонда. Қазақтың өзіне өзі келтіруіміз керек. Біз ешкімге тәуелді емеспіз. Біз ешкімге кем емеспіз, бірақ ешкімнен артық емеспіз. Біз де жалпы дүниежүзінде халықтар сияқты халықпыз. Бірақ бізді ешкім төмендетпесін. Біз санамыз төмендеп кеткендіктен қазір жалтақтап орыстың алдында басымыз дейміз. Жаңа Гомер деп анау кімді Жамбылды соған теңедік. Пушкинге теңейміз, басқа ешкімге теңеудің керек жоқ. Біздің өзіміздің керемет дүниелеріміз бар. Мен айтып отырмын ғой, бізде қандай ұлылар болған. Ұлы мынау қазіргі егер де соны салыстырып кеп жіберетін болсаң, мысалы біздің жаңа Анахарсисіміз жеті ғұламаның, гректің жеті ғұламасының ең үлкені болған. Ең мықтысы болған. Так, біздің Абайымыз бүткіл дүниедегі шайырлардың ең жоғары нүкте биігі. Неге? Дегенсің, шайырлар барлығы мұсылманның жақтан шыққандар ғой негізінде. Барлығы Алланы мақтап, басқа мақтап сүйіп жүрді. Абай да мақтады. Абай Алланы. Бірақ Абай жаңа ислам дінін дін ретінде қарастырған жоқ, ғылым ретінде қарастырды. Ол кісінің ең жоғарғы биігі сол ғой. Дінді ғылымға айналдырды. Вот. А қазір біз дінді неге айналдырып жатырмыз? Ғылымға емес, біз діннің өзін бұрмалап сапсын басқа жаққа алып кетті. Рәсімізді алдық. Иә, рәсімге кетіп қалды. Олай дұрыс емес. Біз Абайдан жоғарылау беруіміз керек, Абайдан төмен түспеуіміз керек. Ұлы Абайымыз бізге шамшырақ қой. Соны біз ойлауымыз керек. Осындай, мен мұнда личностное познание деген үлкен кітап жазған. Осыдан 15 жыл бұрын шықты. Монография. Сонда дүниежүзіндегі 200-дей ұлы ғұламаларды зерттедім. Неге біз ұлы деп айтамыз осы адамдарды? Соны зерттеп, мысалы, Аристотель, Платон, жаңа кім, сонды Абайды, мен басқаларды, Шәкәрімді. Сонда неге оларды ұлы деп айтамыз? Ұлы дегенде біз керемет дәу, жаңағыдай зор деп не деген емес. Ұлылар деген өзінің заманына дәл баға берген. Және соны атап өткен. Сол бір кішкентай ғана идеяның төңірегінде олар ән шығарған, кітап жазған, басқа нәрселер жасаған. Мысалы, Абайдың жаңағы айтым, ол кісі жазып жатқан адамдар көп қой, неше түрлі. Сол Абайдың Абай екен, не үшін? Біз не үшін оны дәріптейміз? Десек, сұрақ қойсаң айтады, Абайдың жаңағы қара сөздері бар, Абайдың өлеңдері бар, басқалар бар, бәрі бар. Бәрі бар, дұрыс. Бірақ Абай бір нәрсені ойлаған ғой. Сол бір нәрсені ойлап, соны төңірегінде ғана жаңағы осын бәрін жазған ғой. Сонда ол кісі не ойлаған екен? Не ойлаған деген? Адам болды. Адам бол деген идея. Абайдың ең үлкен идеясы. Осын төңірегінде ойластырды. Қадырғали Жалайыр деген мына кісілерді біз памятник қойғыздық анау жылы. Тұр. Ол кісі шежірелер жинағы деген кітап қалдырған екен. Енді баяғыда өмір сүрген адам ғой, 500 жыл бұрын өмір сүрген адам. Сол кісі жаңа кітабын алып мен оқып қарадым. Кішкентай ғана кітап, 120 беттік. Оқиым. Неше түрлі аттар, неше түрлі оқиғалар, неше түрлі жаңағы басы бірікпейтін дүние. Содан кейін бұл кісі бірдеңені ойлап жазған ғой деп
10 рет, 15 рет оқыдым, жаңағын ештеңін таппадым. Содан бір күні, мұны көп зерттей берсең, келедеген адам басына, жаңағы ойыма сапета қалды. Бүгісі тұрақты қоғамды деген деген ғой. Тұрақсыз қоғамды өмір сүрген ғой. Сонда жаңағы идея, тұрақты қоғам деген идея келгенде, жаңағы оқысын жазған оқиғалардың барлығы тізеп тұра қалды. Мен содан Қадыр Ғали Жалайыр дүниетанымы деген кітап жаздым. Ол кітап осы кітапханаларда бар. Енді бұны мен мысал ретінде айтып отырам. Жалпы ұлылардың ұлылығы бір ақ нәрседен. Әр қайсысы бір нәрсені ойластырып, соны төңірегінде ой қозғай берген. Соны түбіне шейін шегелеп тұрып апарып берген, содан ұлы болып кеткен. Вот. Енді жаңағы Аристотель, Платонды айтқан. Платонның айтқан идея ғой. А Аристотельдің айтқан форма мысалы. Соны төңірегінде айта берген ғой. Бір ақ идея ғой. Сон төңірегін жету үшін 20 том, 30 том кітап жазған. А бізде де солай қазір. Мәңгілік ел деп айтып отырмыз қазір. Үлкен идея. Осының түбіне барған адам жоқ. Мәңгілік ел. Мәңгі адам жоқ қой. Мәңгі мемлекет жоқ. Солай емес па? Мәңгі не бар? Мәңгі ел бар. Ел ғана ұғым ретінде мәңгі. Сондықтан біз мәңгілік ел деп айтамыз. Вот мәңгіге біз соны қосамыз. Жақсы, енді жаңа Абайды айтып кеттіңіз ғой, Абайға байланысты бір-екі сұрақ қойғым келіп отыр. Абай 37-ші қара сөзінде айтады ғой, әлгі адам баласы заман өсіреді. Егер адам баласы жаман болса, онда сол замандастарын бәрі виноват деп айтатын жері бар. Осыған келісесіз бе? Енді мен енді Абайдың кезі өзін көрген мен осы есептеп отыр ғой. Енді осыны айтқан дәлелдері көп. Осы айтқан жақсы дүние ғой. Бірақ тағы айтам, заман өзгеріп кетті ғой, сондықтан бәрін заманға қарап адамын таны деген ол болмайды. Заманды жасайтын адам. Мен қазір жаңа айтып отырмын ғой, мен біз ескі көзқараспен жүріп отырмыз. Абайды кінәламай ақ қояйық, Абай 100 жыл бұрын өмір сүрген адам ғой, осы сол кезде айтқан, дұрыс айтып кеткен. Бірақ қазір кезде біз басқаша қарауымыз керек. Біз қазір адамның көзімен қарауымыз керек. Адамның дүниеге көзімен қарауымыз керек. Адам қандай қазір? Адам өзгерген заман. Өзгерген адам. Қазіргі адамдар мына алғы цифровой экономика деген келе жатыр ғой, келіп жатыр. Біз өсінгі адамдар танымаймыз, білмейміз. Неге десең, біз қалып қойдық өзіміз. Санамыз төмен деп қалып та. Біз келешектің адам үшін жаңалығы алға жылжуымыз керек. Алға 10-20 күн бұрынғы дүниені ойлап отыруымыз керек. Сонда ғана біз мына дүниеден қалып қоймаймыз. Қазір біз күннен күнге қалып жатырмыз. Деген сен біз ескі нәрселерменен көзқараспен жүріп жатырмыз. Біз өзгеруіміз керек. Президентіміз босқа айтып жатқан жоқ. Өзгерейік, азаматтар. Дүние өзгеріп жатыр. Біз де өзгерейік. Сонда нені өзгертейік? Біз рухымыз өзгертейік. Дүниенің бәрі өзгереді, өзгеріліп жатыр ғой. Біз компьютер жоқ кезде өмір сүргенбіз, компьютер қазір болды. Қазір басқа цифровой экономика келіп жатыр. Оның барлығы олар бола береді. А біз санамыз қайда? Біз санамызға алға жылжуымыз керек. Мына Оңтүстік Кореяға барып көрдім. Анау жылдары, осыдан 20 жыл бұрын. Сонда ол соны алдын 30 жыл бұрын керемет артта қалған ел еді ғой. 30 жылдың ішінде керемет өсіп шықты ғой. Соны сұраймын. Сіздер қалай осыған жеттіңіздер? Мына дүниеге деп айтты ол, біз бұрын Қытайдың езгісінде болған басқа елдерде бола берген ғой. А бірақ біз халыққа басқа не бердік? Бағыт бердік. Қатты жылжитын бағыт бердік. Ол қандай бағыт? Ол өлшем адамдардың жаңағы санасына байланысты. Біз кәрістердің саналарын өзгертіп жібердік. Олар өзгергені ана бүткіл дін нені ғылымды игеріп алды. Бүткіл технологияны игеріп алды. Әдебиет, мәдениеттерін игеріп алды. Дүниежүзінің барлығын. Так, содан біз оларды өзімізге қолданып алға жылжып кеттік. А бізге қазір мүмкіншілік мол ғой. Соны біз ойластыруымыз керек. Абай атамыздың өзі айтады ғой, әлгі алды өзгермейді, адамзат күнде өзгерер дейді ғой. Қазіргі өзгерісті айтып отыр ғой, сіз айтып отырған күнделікті өзгеріс. Енді қазақтың жаңағы философиясы деп отырмыз, қазақтың даналары деп отырмыз. Сол бұрынғы бізге жеткен сөзде бабаларымыз мындай сөз қалдырды ғой. Жалғыз жүріп жол тапқанша көппен бірге адас дейді ғой. Бұларсың жақсы сөз сияқты енді. Бірақ Абайды оқысаңыз, Абай айтады,
ел айтса көнді, жүр айтса болды, әдеті надан адамның дейді. Яғни елмен бірге адаспа деп тұр. Иә. Сонда бұл жерде ойлайсың, біздің бабаларымыз қате айтты ма жоқ, абай атамыз басқа айтып тұр ма? Қысқа қалай ойлайсың? Енді айтып отырмын ғой, әр кезде біздің ұлы ойшылдарымыз айтқан ғой, өзінің кезіне қарап, өзінің заманына қарап жаңа ой саптаған ғой, енді оларда керемет дүние жасап жатқан. Мен мынандай қазір глобализация деген жүріп жатыр. Так. Бүткіл дүние өзі өзгеріп жатқанда, так біз соған көшіне ілесейік деп енді ойластырып жатырмыз ғой бәріміз. А глобализация бізге не береді? Біз жоғалып кетпейміз ба? Халық болып, ел болып. Бізді жұтып жібермей ма? Ертең деген ой келеді ғой. Біз ел боламыз ба, болмаймыз ба? Деген мәселе тұрып жатыр ғой қазір. Так. Бізді мынау жан мұнайымыздан Қытай, мұнайымыздан жаңағы Ресей, мұнайымыздан Еуропаның халықтары барлығы былай жұтайын деп тұр. Сонда біз не істеуіміз керек? Так. Біз жаңағы абай айтқандай, енді ол кісі дұрыс айтты ғой бәрі. А біз қазіргі ойымыз не жасауымыз керек? Қалай болуымыз керек? Біз санамызды өзгертіп, ана дүниедегі келе жатқан қауіптің барлығын қабылдап, көріп, зерделеп, өлшеп, екшеп, соның дұрыс жерін алып, дұрыс емес жерлерін алмауға тырысуымыз керек. Ол үшін не керек? Ол үшін керемет ғылым керек. Керемет ой саптайтын азаматтар керек. Керемет саясат болу керек. Соны жасайтын азаматтар болу керек. Аз қалды, бір екі сұрағым бар, соң қысқасы жауап берсеңіз. Мына Флоберді білесіз ғой, Флобер айтты. Мына жазушының еңбегін ана судың түбіне теңізге сүңгіп әлгі маржандарды алатын сүңгушілер бар ғой, соның еңбегіне теңеп айтқан екен, бір жаңағы нені алу үшін, бір рет олжалы оралу үшін мың рет сүңгудің соның құлымын деп айтқан екен. Енді сізде талай еңбек жаздыңыз ғой, енді соның ішінде өзіңіздің ішінде өзіңіз бағалайтын маржаны қайсысы деп ойлайсыз еңбегіңіздің? Мен әртүрлі бағытта жаздым ғой, 200-ден артық ғылыми еңбегім бар. Соның ішіндегі ең маржаны деп осы қазақ философиясы деген кітабымды айтамын. Маржаны менің енді шыққан биігім. Вот осы қазақ философиясы деп. Вот а қалғандарында енді адам жоққа шыға алмайды, өзің әлгі туған балаң сияқты ғой барлығы. Жақсы. Енді соңғы сұрағымыз мына. Философиямен айлансам деген, қазақ зерттеймін деген жастарға қандай кеңес айтар едіңіз? Философия деген даналыққа құштарлық деген сөз негізінде. Сондықтан кім даналыққа барғысы келеді, кім дүниенің тылсым күштерін танып білгісі келеді, мына болып отқан оқиғалардың түп тамыры қайда жатыр екен, біздің еліміздің келешегі қайда екен, біздің саясат қайда, халқымыздың келешегі қайда деген сұрақтар мазалай беретін болса, сонда азаматтар өздеріне қойып осы сұрақтарды қойып ізденіп жүре берсе, мен ойлаймын, барлығы философияға жақындайды. Мынау кемелденудің өзі жаңағы күңіренуден шығады ғой, жаңағы асан қайғы сияқты қайғырып ойланып халық не болады деген сөзден ары қарай. Жақсы аға, рахмет сізге келіп ой бөліскеніңізге. Еңбегіңіз жана берсін. Әлде де жазып жатырмын дейсіз ғой, сол халықтың игілігіне жақсы еңбектеріңіз жарық көре берсін. Аман болыңыз. Жақсы, рахмет. Біз қазір өркениет елдерінің қатарында боламыз деп сондай алға мақсатымыз бар. Егеменде біздің данышпан бабаларымыз сонау осыдан бәленбай ғасыр бұрын өркеннің өссін деп бата береді екен. Сол даналардың баталары қабыл болып, өркениетті 30 елдің қатарында болайық. Аман сау болыңыздар.